Қалды. Мистер Бист казахский версия. Мистер Бист семейный версия дейді. Қатты ма? Үшінші рет қатарынан. Уже 1500 теңге өтті. Әр тыққаннан 500 теңгеден ойнаттық та. Ана бір нәрсе Үшеуін де тауып алды, 1500 теңге қолыма өтті. қатты бір нәрсе Еще қиын жерге тыққан ғой. Давайте қазір үшеуіңе қатты бір шанс тағы тыққанмын. Так, үш теңге. Бандар, бандар. Бірақ бұл соңғы шанс. Екі жеңімпаз. 1500 теңге. Ештеңе. Бой жететін жер. Ровно 3 минут уақыт беремін. Тапқан адамға 500 теңге. Кетті уақыт. Ай, осы жолы таппайсыңдар ау. Иди. Ben больно istiyorum. Ne? Бой жететін жер, иә? Бой жететін жер. Бір адам егер де сол нәрсеге жақындаса, кім екенін айтпаймын да, бірақ мен ыстық деймін, короче. Бір адам жақындаса, айтамын, ыстық деймін. Суық. Bak, soğuk. 50 секунд өтіп кетті ғой. Уже 2-ақ минут. 1 минут, 2 минут 10 секунд. Давай, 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 давай. Құры. Үш. Давай. Ыстық. Ей, ей, ей. 1,5 минут өтті уже. 1,5 минут қалды. 3-ақ минут уақыт беремін. Aynen. Aferin bak. Жоқ. Стоп. Сейчас. Степан. Упадете. Ол 2 минут уақыт өтті, 1-ақ минут қалды. Қос, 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 қос. Қос бізге. Құры. Я, ана еді. Қойшы, Нұрбан. Не істеп жатсың? Ей, не істеп тұрмын? Үш болып қалды, 3 минут болып қалды. 30 секунд қалды. Йо! Бір нәрсе Қатты ма? Тапты. Үшінші рет қатарынан. Бір нәрсе қатты, бір нәрсе бір нәрсе. Қанша уақытта тапты? 2,5 минут. Кім тапты, кім? Мен. 30 секунд қалған. Йо, мынаны таппайтын шығар деп ойлағанмын мен. Сол ғой. Қатты ойланып тұрып едік, қатты Шын ойланып. айтамын, шын айтамын. Бір нәрсе жастықтың арасында іздеп жатырмын да, ана. Уже похуй. Уже 1500 теңге өтті. Әр тыққаннан 500 теңгеден ойнаттық та. Ана бір нәрсе Үшеуін де тауып алды, 1500 теңге қолыма өтті. қатты бір нәрсе. Еще қиын жерге тыққан ғой. Ана не, қолыма жаман қатты тиді да, жаман бір нәрсе қатты тиді қолыма бір нәрсе. Қарап тұрсам, маған крышка. Бопты, давай, бері мынау. Йо, не. Зина, қойшы. Үшеуін де Біріншісін еще көрінбейтін жері мына шетінен ше. Екіншісі ше, мақұл, мақұл. Екіншісі мынаның ішінде қуыс бар, сол жерге тыққам. Көріп аласың сен. Валлахи, мен көрмегенмін. Мен ше мына астын көрдім да, ана жерде қуыс бар екенін көріп, соң астын қарай салсам, крышка тұр ғой. Қазір Ловкий екінші, болу. үшінші үшін 2,5 минут. Ал, отыршы. Бұл мұнда. Болды, сен ойнамайсың. Че там, мам? Қабат, қабат, қабат. Оңай. Неше? Болды. Неше? Мен өзімнің артымнан әлі Ибрахимге бір мороженое алдым. Короче, Болды. болды. Сере, сосын сен тұрасың, Болды, Сере. шығатын да бар, шығат. Болды ма? Болды. Кетті 3 минут. Иә, 3 минуттың ішінде тапса, 500 теңге беремін да. Таппаса, бермеймін. Жақындан ба? Иә. Қиратпай, аккуратно сен. Жақындан ба? Сен ба? Иә. Неше? Құр. Келе, келе. Ей, жай. Жоқ, Құлап кетпесін. Қатты жақын емес енді. Нормально. Мына жақшы. Бәрі бірдей. Олай сұрауға болмайды ғой. Менше, Иә, бірдей. менше. 2 минут қалған кезде подсказка айтамын. Адамның қалтасында емес па? Бір минут десеңізші. Иә, иә, сол 2 минут болған кезде. 1 минут қалған кезде. Тексер. Смело. Адамда емес ол, уақыт құртпаңдар. Адамда емес. Адамда емес. Адамның үстінде емес. Адамның. Не қойын деді. Мына қонды. Бір подсказка айтайын: биікте емес. Қонды осында биік емес. Не, бала, кішкентай болса. Так, 2 минут болды, бір подсказка айтамын. А, онда мына подсказка емес пе? Мына жақ бетте. Биікте емес, Иә. биікте емес. Көрпеше басып тұрамын. Көрпе, көрпеше, жастық. Үшеуінің біреуінде. По-любому көрпе. Сәлемға! Сәлем. Сәлемға! Қалды. Маманың телефон қақта. Жастық емес. Қақта. Көрпе или көрпешенің арасында. Көрпе или көрпеше. Қақта сұрап жатыр. 20. Керек не ма? 41, 42. Енді соңғы подсказка: көрпешенің арасында. Көрпеше? Иә. Көрпе емес, көрпеше. 10 секунд қалды. 10, 5, 3, 2, 1, 0. Точка, стоп. Стоп! Көрдің ба, сен айтқан жауап. Жоқпын. Қай заводтан шыққан? Сен оны қиын деп тұрсың ба? Қай заводтан Так. шыққан? Мен жаңа айттым ғой, көрпе емес, көрпеше емес, жастық емес, жастық, үшеуінің біреуінде дедім да. Сосын кейін жастық емес, көрпе или көрпешенің біреуінде дедім. Одан кейін соңында көрпеше дедім да. Көрпеше. Сен іздеп жатқан жоқпын. Ой, Айша жақын еді ғой. Иә, Айша жақын тұсау. Алған мен тұрайыншы. Жоқ, астында деді Айша. Төбеде емес. Өзің атынан бересің ба 500 теңге? Жоқ, көке. Иә, онда не істейсің? Орныңызға бір тұрайыншы. Көке, мен келмін. Орныңызға бір тұрайыншы. Қай жерде тұрады? Алған Болсын, мен алам. Көке, мен тұрайыншы. Давайте қазір үшеуіңе тағы бір шанс, тағы бір там. Тағы 500 теңге. Бандар, бандар. Бірақ бұл соңғы шанс. Машина қайда қоямыз? Жай, жай. Кіре ма? Болды ма? Бір, Болды. екі, Қаш, Хамза. Вперед! Хамза, қаш. Давайте. Болды. Давай. 3 минут бар. 3 минут беріледі. Сауал, сен не дейсің ба? Мен жақынмын ба? Мен жақынмын ба? Сен 60-шы. Мен ше? Болмайды өйтіп сұрауға, нечестно. Егер ше, қазір 3 минуттың уақытысында ешкім таппаса ше, мысалы, кім соған жақын тұр, сол адам ғана қалады да, оған қосымша 1 минут беремін. Кім соған жақын тұрды, жаңағы, мысалы, Айша жақын тұрды оған ше, енді Айша таба алмай қалды да. Егер кім оған жақын тұрды сол нәрсеге, Меніңше соған тағы да 1 минут қосып беремін, соған ғана. Жақынмын ба? Ба, шынымен емес па? Мен жақынмын ба? Сен жақын. Next, енді ше. Жақын ба? 2 минут, 2 минут өткеннен кейін бір подсказка беремін, жақсы подсказка. Мен жақынмын ба? 2 минут, 2 минут уақыт бар. Мен жақынмын ба? Пока ештеңе айтпаймын. Сен ана басын алып кетесің ғой. Мен қалай нетесің? Давай, сенде уақыт кетеді. Е, молодец! Сен кім? Тапты. Менікі. Ол біледі екен ғой. Тапты. Ойлансаңшы. Оларға уже. Суперспособность бар ма? Сосын. Е, мына чморик бағана тыққан ғой. Айтпайсың ба кішкене? Мен тыққан деп. Мақұл, басына ойлансаңшы, мен тыққан. Жоқ, болды, ол жарамайды. Жарамайды ма? И как пауза? Так, енді қазір. Ойлануға таппайтын шығар деп. Логикам ұстамай қалды. Екі жеңімпаз. 1500 теңге. 5 теңге. Мен бүйтіп жүремін, Рамзан аға. Қашып жүресің. Мен бүйтіп, басын бүйтіп қойып ше. Е, ана жақты көріңдер, ана жақты. Давай, болды. 3 минут па тағы? Ойбай. Жынды ғой мынау. Жақынмын ба? Енді қалған үшеуі қалды. Дони, Айша и Нұғман. Иә, нормально. Кім не ұқсайды? Енді. Договор Қазір 1500 2 минут, теңге. 2 минут уақыт болған кезде бір подсказка беремін, сосын кейін соңында кім сол нәрсеге жақын тұрады, более жақын кім тұрады, есептейміз. Сол 3 минут болған кезде бір мен бір орында тұрып қалғандарда сол жерден бастап есептейміз да, сосын кейін кім жақын, сол адамға 1 минут қосымша уақыт береміз. 1 минут кетті. 1 минут, 1 минут кетті. Да, мен де соны. 1 минут 15 минут, 15 секунд кетті уже. Так, так, так. Қарай, ұзақтан. Арина, не? Айша сұрады әртүрлі. Мама, бағана сен барды ғой. Дони тапты. Дони тапты. Директім, директім тапты. Дони тапты, молодец. Келетін шығар деп. Бүйтіп ашты ғой астын. Дони тапты. Дони тапты. Енді так, Айша мен Нұрлан. Ойбай, шошып кетті ғой мынау. Бір рет қалды ғой. Бір рет қалды ғой. Нұғман. Ал бізде үш жеңімпаз. Дони, Айша. Алинұр, Нұғман. Ануар. Мен 5 теңге. Дони 500. Сен ойнамай. Екеуі 500 500-ден. Давай. Ойынға кіріп кетті. Иә, кім София жатсын. Қайық па, қайық? Все. Енді олар қатты істей алмайды ғой. Перденің артын ашқан кезде көрінесің да. Мына бет. Элинаның артына қоя соқпай кетті ғой. Пердені ашқан кезде. Иә. Ана пакеттерінде бар. Бұлар қимай қойды. Так, тоқта. Тоқта. Осы жолы да соңғы ойында осы ше. Осы соңғы ойында үш орын болады да. Бірінші орынға 500 теңге беремін. Үшінші орынға 300, екінші орынға 300 теңге беремін. Екінші орынға 100 теңге беремін. Үшінші орынға. Үшінші орынға 100 теңге беремін. Так, бірінші орын енді тапқан адам ғой. А екі қалған екінші орын екеуі, короче, сөйлеп ойнай ма, сондай қылады да, сонымен бірінші, екінші орын. Кім екеуі Ой, қалған бітеді. екеуі? Соңында қалған екеуі ше. Ибрахим да ойнап жатыр ма? Иә. А. Ибрахим жаңа ойнаған жоқ еді ғой? Иә, ойнаған жоқ қой, қазір Нұғман үшеуі қалды ғой. А. Енді Нұғман, Айша, Ибрахим үшеуі Иә. ойнайды. Енді үш орын бар. Айша, Ибрахим, Нұғман. Так, бір, екі, үш, уақыт кетті. Басқа кеткен. 2 минуттан кейін подкаст болады. Басыма құлап. Мен жақынмын ба? Енді ше. Иә. Вообще Шш, үндемей тұрыңдар. Ш, үндемей. Шын. Өлімнен аңғардан шыққан. Иә, сен де аға ойлап басыңды. Шаршадым аяқтары. Қуатсың да жинап кетесің. Ағайындар қайтамыз дейді. Соңғы ойын. Мен жақынмын ба? Мен жақынмын ба? Нұрман сұрама іздей берсе тез-тез. Мен жақынмын ба? Айша мына жақта іздемейсің ба? Құлайды. Қазірше 2 минут қалған кезде, 2 минут өткеннен кейін бір күшті подкаст көремін. Қандай? Қақа жақын екен. Just Justin Bieber. Бір О, таптым. Ибрахим қайта-қайта бат. Ибрахим табады деп ойладым мен ше. 1,5 минуттың ішінде тапты ғой. Ибрахим табады деп ойлағам. Мен де Ибрахим табады деп ойладым. Бүйтіп Қалай тауып алған ананың ішінде екенін? Ибрахим шыққан ше, Білмеймін ішінде екенін. мына честер шыққан. Бәрі Мен бір бош Еще Ибрахим бүйтіп келіп қалған екен. Қарасаң қарасамайсың ба? Сулифа. Кім ұтты? Кім? Ибрахим. Ибрахим 300 теңге. Нұғман 100 теңге. Көп таппайсың ба? Ал, не хатыңдаршы жеңімпаздар. Жеңімпаздар бар. Кім бірінші ұтты? 1500 теңге. Ануар 1500 теңге. Алинұр 500 теңге. Дони 500 теңге. Айша 500 теңге. Ибрахим 300. Нұғман 100 теңге ұтты. Нұғман шығып кетті. Нұғман 100 теңге. Қызық ойын болды, иә? Иә. Ұнады ма? Иә. Ұнамай қайтсын бәрі. Не ма? Қарызға. Ақша қашан түседі? Бұл негізі андай сөз, типа ойынның ақшасы. Мистер Бист казахский версия. Мистер Бист семейный версия дейсің. Міне, Маржанға. Так, Алинұр мен Ибрахимнің ақшасы кетті. 500 теңгеден. Так, сосын кейін. Дони. Перизатқа саласың. Перизат номерін дейді. 8, 8, 818, 818. 16, 24. Перизат. Кетті Дони. Ал, өзілеп қалыңыз. Айшаган. Айшаган дейді. Айша самалға Айшаны самалға сала ма, кімге салады? Самалға дұрыс. Айшаны шақырсақ, Айшаган. 600 теңге алып, екеуін жіберемін екен. Кім самалдың несін жіберейін ба? Мынау ше, мынау. 707. Оған бір тексін әкеле саламын ба? Оны көп деп отыр. Онікі по-моему. Саған да 500 теңге жіберемін. Түсіріп жатыр сені атап. Түсіріп жатыр атап десең. 1500 Берем теңге беремін. десеңші мен. Аударам ой деді. Ибрахим дедім. Или сонда оған аударып қойғанмын. Самал, да? Самал. Мен зарядым қойдым, Даня. 3 теңге жіберемін. Қарыз. Сен просто басында ойыннан шығарып жіберіп үлгермей қалдың. Я бұлар басқаларды шығарып жіберіп отырды, ойында тауып алатын еді ғой. Тапқандардың ойын. Бұған дейін берген шығар ақша. Маған кетті. 1500 теңге. Сен өзіміз ба десем. Алып қойып.